Ассаламу алейкум. Еліміздің бастарын астанын тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Бүгін экспоға келушілер саны 1,5 миллионға жетті. Соңғы бір аптаның өзінде көрмені көруге 285 мыңнан астам қонақ келген. Яғни көрме кешенін тәулігіне орташа алғанда 41 мыңға жуық адам аралаған. Естеріңізде болса, экспоның миллион шығынағы 11 шілдеде тіркелген еді. Келушілер ең көп бас сұғатын нысан Нұр әлем сферасы. Алыпшарды аралау үшін отандық және шетелдік меймандар сағаттап кезек күтуде. Сосын қонақтар коммерциялық павильондар мен Шел балалар зертханасына көп барады екен. Ал қатысушы елдің арасында Африка плазасы көш бастап тұр. Екінші орында Мысырдың павильоны. Үштікті Үндістан түйіндейді. Топ 10-дықта ТМД елдерінің ішінен Ресей, Өзбекстан және Түркменстанның ұлттық павильондары бар. Сөз жоқ, көрме ашылған 45 күнде Астана жаңартылатын энергия саласындағы тың технологиялар алаңына айналды. Шетелдік инвесторлардың алды біздің жобаларға қомақты қаржы құйып үлгерді. Мәселен, күні кеше Еуропалық одақтың қаржылық институттары 100 миллион евро аударған жасыл энергетика саласындағы жобаларымызға. Бүгін болашақтың энергиясы форумының кезекті жиыны өтті, бұл сонда айтылған мәлімет. Соңғы 5 жылда Қазақстанның жасыл энергетика саласындағы бастамаларына кәрі құрдық 500 миллион евро бөлген екен. Еуропалық одақ елдеріне тасымалданатын уранның 1/5-і Қазақстаннан жеткізіледі дегенмен біз алдағы уақытта мұнай мен уранға тәуелділіктен арылуды мақсат етіп отырмыз. Сәйкесінше, жаңартылған энергияны дамытуға басымдық береміз. Швейцария атом энергиясынан бас тартқан Еуропадағы 4-ші мемлекет. Және бұл шешім жалпы халықтық референдумда қабылданған. Халықтың 60%-дан астамы табиғаттан таза энергия алуды қолдап дауыс берген екен. Астанадағы Экспо 2017 көрмесіне бұл мемлекет гүлдер қуаты деген ұранмен қатысып жатыр. Ұсынған технологиялармен әріптесім Гүлжан Марқабаева танысты. Сәлеметсіздер, мен Швейцария павильонына қош келдіңіздер. Біздің Швейцария павильонында негізгі 3 үй орналасқан. Ең бірінші үйіміз, яғни күннің қуаты деп аталады. Швейцарияның Цервата деп аталатын таулы аймағында орналасқан мына үй толығымен күннен қуат алады. Альпілік үй Швейцария энергетикалық саясатының символы десе де болады. Биыл Швейцария азаматтары 5 атом электр станциясын жабуға шешім қабылдады. Екінші үйіміз, яғни судың қуаты болып саналады. 10 минут жатып дем алып, үстіне видео көріп, міне судың тақырыбындағы сусыз өмір жоқ сол тақырыпта жасалған. Швейцарияда 600-ге жуық су электр станциясы бар. Елде өндірілетін энергияның 60%-ы судың көмегімен алынады. Жатып көретін шағын фильмнен әркім өзінше ой түйеді. Суды исараптамауымыз керек, табиғатты қорғауымыз керек. Соны алдағы уақытта солардың бәріне қамқор болуымыз керек бәрімізде. Сізде де қоқыс қалады, қалдықтары. Можно сказать, кожура. С кожурой что вы делаете? Қабығымен не істейсіздер? Кім қоқыс тастаса, сол төлейді деген қағиданы қатаң ұстайтын швециялықтар қоқысты қайта өңдеуде көшбасшы мемлекет болуға талпынып жүр. Бұл қораптың ішіне бізде 6-8 килограммдай қалдықтар сияды. Осының арқасында сіздерге 100 километрге жететін көлікке жанармай аласыздар. Биогаз деп айтуға болады мысалы. Және де қазір Швейцария елінде 20%-тай көліктер осы биогаздың арқасында жүруде. 2016 жылы Швейцария инновацияның жаһандық индексінде бірінші орынға шықты. Келер жылы сатылымға шығатын экомобиль, күн энергиясымен ұшатын ұшақ швейцариялық ғалымдардың соңғы жаңалықтары емес. Осы жылы Рафаэл Домжан ұшақпен ұшады екен. Бұл ұшақ тек қана күн қуатымен жабдықталады. Павильон құрылысына 4,2 миллион швейцариялық франк жұмсалған. Ал 11 тамызда Экспо көрмесінің шеңберінде Швейцарияның ұлттық күні атап өтіледі. Оған ел президенті Дорис Лютхард келеді деп күтілуде. Сондай-ақ биыл Қазақстан мен Швейцария дипломатиялық қатынастың 25 жылдығын атап өтеді. Гүлжан Марқабаева, Абдулла Исаев, қорытынды жаңалықтар. Қой еті, астық өнімдері және қымыз. Қытайдың Юньань провинциясында біздің осы өнімдерімізге сұраныс жоғары екен. Бұл өңір бүгін Экспо аясында өз күнін атап өтті. Сол жерде отандық өнімдерімізді импорттауға мүдделі екендіктерін жеткізді. Бекіген нақты келісімдер де бар. Екі жақтың шай фабрикалары мен туристік компаниялары арнайы меморандумға қол қойды. Бұдан бөлек Қытай тарабы Қарағанды облысында жарылғыш заттар шығаратын кәсіпорын салуды жоспарлап отыр. Өнімдері ел ішіндегі кен жұмыстарында кеңінен қолданылатын болады. Үлкен жоба жұмыста қосуға дайындық істеліп жатыр. Енді осы
бұйыртса, осы жылдың аяғына шейін мүмкін ол бұйырылатын шығар. Бір 25 миллион долларлық жоба осы Қазақстанда іске қосылу керек. Экспо 2017 көрмесі Қазақстан үшін үлкен пиар жоба. Елдің экономикалық әлеуетімен сұлу табиғатын таныстырудың бір жолы. Бұл ресейлік мамандардың пікірі. Олар үш айға жалғасатын көрме елдің туристік саласына да жаңа сатыға көтерді деп есептейді. Павильонның басты идеясы керемет. Көрме тақырбының болашақ энергиясы екен. Ескерсек, ғимараттың сәулетінде заманауи материалдардың қолданылғаны орынды, әрі тиімді көрінеді. Ресей павильондағы шағын бассейнде өздігінен жүзетін қайықтан бастап, Шри-Ланка павильондағы ағаштан жасалған алып пілдердің бәрі мен үшін қызықты болды. Тамыз айында іс сапармен Астанаға барамын. Сол кезде міндетті түрде тағы да аралаймын. Жасыл экономиканы жастар жасайды. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде жасыл технологиялар Қазақстан мен Орталық Азия Ұлы Жібек жолы бойында атты халықаралық жазғы мектеп ашылды. Онда Еуропа мен Азия елдерінің бірнеше жоғары оқу орындарынан студенттер келіп, жұмысқа кірісіп те кетті. Мақсат жасыл экономикаға негізделген ақпараттық технологиялар дамытуда өзара тәжірибе алмасу, жастардың тың ойлары мен ұтқыр жобаларын жүзеге асыру. Түпкі мұрат ұлттық университет қабырғасында халықаралық IT технопаркін қалыптастыру. Тұрақты даму жобасы дегеніміз не? Ол жаңағы қазіргі біздің қажеттіліктерімізді қамтамасыз ете отырып, болашақ ұрпақтың мұқтаждықтарын жауап беру. Қазір кезде қоршаған ортаның ластануы, сонымен қатар адам санының өсуіне байланысты тұрақты даму жобасы бүкіл мемлекеттер, жалпы бұның астындағы мемлекеттердің арасында басты мақсат болып табылады. Осыған байланысты жаңағы біздің жазғы мектеп осы жобаны шешіп, осы мәселелерді шешуге бағытталған. Қазақстандықтардың несиені төлеу қабілеті мобильдік мәліметтер арқылы анықталмақ. Қазір еліміздегі бірінші несие бюросы ұялы байланыс операторларымен бірлесіп екі жоба әзірлеп жатыр. Алғашқысы ұялы байланыс операторының банктер мен шағын несие ұйымдарына мағлұмат беруі туралы келісім. Екіншісі қарыз алушының сенімділігін ұялы байланыс мәліметтеріне сүйене отырып бағалау. Мұның барлығы клиенттің қаржылық әлеуетін анықтап, алаяқтармен күресуге септігін тигізбек. Шығыс өңірдегі қалааралық және халықаралық тасымалмен айналысатын автобустардың 60%-дан астамы ескі. Кейбір автопарктердегі көліктердің жүруінен тұруы көп. Жағдайды оңалту үшін аймақ билігі халықаралық қаржы ұйымдарының бірімен ұзақ жылға несие алуға келісті. Сол келісім негізінде алдағы 1-2 жылда 160 автобус сатып алынады. Бұдан бөлек 2 жылдың орайында бір автостанция салынып, тағы 18 ауылға жаңа тасымал бағыттары ашылады. 20-ге жуық жеке таксилер тұрағы ашылады. Бұл жұмыстар нұрлы жол бағдарламасы бойынша орындалады. Көлік тасымалдау конкурсын жеңген мекемелер екі жылдан кейін өтпейтін уақытта өз көліктерін жаңартуға міндетті. Кейде сұрақ туады, ол неге жаңартылу керектен? Ол ең басында халық үшін жасалады. Ал енді жаңартқан мекемелермен, мысалға, біз қолма қол 2 жылдан кейін, 5 жылдан кейін емес, 10 жылға дейін өзіміздің жаңағы келісім шартты ұзартып, олар 10 жылдан артық шартқа сәйкес жұмыстарын ақтайды. Германияның ірі қалаларында дизель отынымен жүретін көліктердің қозғалысы шектелуі мүмкін. Бұл көліктер ауаға улы газды көп бөледі. Неміс белсенділері соны алға тартып, үкіметтен тиісті шаралар қабылдауды талап етіп отыр. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Германиялық табиғат жанашырлары жергілікті билік үстінен сотқа шағым түсірді. Олардың айтуынша ауадағы азот оксидінің мөлшері қалыптан жоғары. Осыған алаңдаулы белсенділер қала орталығына ескі көліктерді кіргізбеуді талап етіп отыр. Мысалы, Штутгарт тұрғындары Еуро 6 стандартына сай келмейтін дизельді көліктердің жүруіне толық тыйым салуды ұсынды. Алайда сарапшылар, егер өзгеріс енгізілсе, 800 мың адам жұмыссыз қалуы мүмкін деп отыр. Біздің еліміздегі автокөлік өнеркәсібіндегі жұмыс орындарының тең жартысы іштен жанатын қозғалтқыш шығарумен тікелей байланысты. Сондықтан осы салаға салынар кез келген тыйым қарапайым жұмысшылар үшін нар тәуекелмен тең. Біз электромобиль сегментіне қанша маман баратынын нақты айта алмаймыз. Арнайы жүргізген зерттеуде нәтиже берген жоқ. Былтыр Германияда дизель отынмен жүретін көліктер бензинмен қозғалатын темір тұлпарлардан көп сатылған.
алайда құны арзан жанармаймен отылатын машиналарға тыйым салыну ықтималдылығы немістерді едәуір алаңдатқаны рас. Азаматтардың қалған бөлігі биліктің мұндай қадамға барарына сенбей отыр. Менің ойымша тыйым салған жөн. Бірақ Германияда бұл заңның қабылдана қоюы екіталай. Менің дизель отынымен жүретін көлігім экологиялық тұрғыдан тиімсіз болғандықтан көңілім толмады. Сондықтан электромобиль сатып алғаным дұрыс сияқты. Берлинде дизель көліктеріне тыйым салынатынына сенбеймін. Елдегі бірқатар фирмалар жанармайдың осы түрінен мол табыс тауып отыр. Тыйым салынса, қозғалтқыш құрастырушы компаниялар банкротқа ұшырауы да мүмкін. Менің көлігімде дизель отынымен жүреді. Несиеге алғандықтан не істерімді білмей далмын. Майн Ауто Д сайтында келтірілген дерекке сүйенсек, Германияда дизельді көліктерге деген сұраныс 25%-ға төмендеген. Батыс Еуропадағы ірі нарыққа жататын елдерде көрсеткіш 4,3%-ға кеміген. Экологтардың шағымынан кейін автосалонға көлік алу үшін келгендердің бензинмен жүретін және гибрид көліктерге көңілі көбірек ауа бастады. Мейірлан Алтынбек, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Германия. Халықаралық валюта қоры мұнай бағасына қатысты болжамын өзгертті. Жорамалдары мынадай: 2017 жылы Brent маркалы қара алтын құны 51,9, ал 2018 жылы баррелі $52 болады. Сәуір айында жайлаған мәлімдемелерінде халықаралық ұйым мұнай бағасы биыл $55.23 шамасында саудаланады деген еді. Ұйым өкілдері бағаның төмендеуіне ақштағы шикізат қорының артуы себеп деп отыр. Бүгінгі саудада Brent маркалы мұнайдың баррелі $48.11 сатылды. Мұнай дегеннен шығады. Қызылордалық электроинженерлер остан бір жыл бұрын мұнай ұңғымаларын тиімді басқаруға арналған жүйелі қондырғы ойлап тапқан. Содан бері өнертабыстары мұнай кеніштерінде сыналып, өз тиімділігін көрсетті. Енді жаппай өндіріске енгізіліп жатыр. Артық тұстар көп. Нұрлан Жақыпбеков тізіп береді. Ел нарығын жоғары сапалы тауармен қамту және отандық өнім үлесін арттырушы кәсіпорынның бірі электротехнология серіктестігінің мамандары 3 жылдан бері энергия үнемді қондырғыны жасау жолында еңбек етті. Маңғыстау, Батыс Қазақстан облыстарының және жергілікті мұнай кеніштерінде өндірістік тәжірибелік сынақтан өткен құрылғылар өз тиімділігін дәлелдеп шықты. Интеллектуалды жүйе болғандықтан бұл өзі бәрін салыстырып тоқ қалай өтеді кердеулер, соған байланысты әртүрлі өзің датчиктар бар, соған байланысты бір жерде бір ақау болса, мысалы айналдырып тұрған насостардың бір жері бір ақау болып қап, тоқ көбейді осы кезде, соны өзі тоқтатып, азайтады, жылдамдығын насостың айналуын, сорып алуын мұнайды, көбейтеді, өзі сөйтіп, адамның қатысы жоқ, өзі автоматты түрде жұмыс істейтін бұл жүйелер. 54% қазақстандық материалдардан құрастырылған ақылды жүйенің өзіндік құны да қымбат емес. Мамандар есептеуі бойынша жаңа құрылғы мұнай ұңғымаларының қолданысына кететін шығынды 5 миллион теңгеге дейін азайтады. Сондай-ақ жөндеу жиілігін қысқартып, қара алтын өндірісін арттырады. Продукция қазақстандық мұнай компаниялары өнімнің өзектілігі мен тиімділігіне көз жеткізді. Қазір кәсіпорындардан сұраныс көптеп түсіп жатыр. Қызылорда облысының өзіне жыл аяғына дейін 50 басқару жүйелік бекетін құрастырып жатырмыз. Мұнай ұңғымалары бұған дейін тәулігіне 80 киловатт электр энергиясын тұтынып келді, ал автоматты басқару жүйесін орнатқалы бері қуат шығыны 55 киловаттқа дейін азайып отыр. Отандық электроқондырғы кеніштегі сұйықтық көлемін анықтайды және барлық апатты жағдайлардың алдын алып отырады. Қазақстанның үздік тауарлары аймақтық байқауында өндірістік мақсаттағы үздік өнім атанған жоғары технологиялық жоба жуырда Экспо 2017 көрмесінде таныстырылады. Ердәулет Байдулаев, Нұрлан Жақыпбек, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысынан. Елімізде осындай инновациялық технологиялар дамытуға екпін салынады. Биыл арнайы гранттарда негізінен өндірістік индустриялық кешендерге беріледі. Жұмыс істеп тұрған кәсіпорындардың технологиялық дамуына 400 миллион теңгеге дейін қаржы бөлу қарастырылып отыр. Ал технологияларды коммерциялауға 200 миллион теңгеге дейін грант беріледі. Ереже бойынша бұл қаржыларды игеру мерзімі 36 айдан аспауы тиіс. Инновациялық грант алуға өтініштер 2 тамыз бен 2 қазан аралығында қабылданатын болады. Біз мына инвестиция және даму министрлігінің мандаты бойынша индустрияға және басқаша айтқанда біз сұранысты қолдауға бағыттап жатырмыз бұл гранттар түрлерін. Егер басқа коммерциаландыруға бағытталған гранттар
ұсынысты қолдайтын болса, біз сұраныс жағынан қолдауға, индустрияны қолдауға бағыттап отырмыз. Қалған екі грант ол негізі технологиялар трансферттерге арналған. Сыр өңірінің қатаң климатына төзімді жаңа күріш сорттары көбейіп келеді. Бұған Абырай Жақаев атындағы Қазақ күріш ғылыми зерттеу институты мамандарының қосып отырған үлесі қомақты. Олар шетелдің элиталық тұқымдарын нарықтан ығыстыратын сыр сұлуы сұрыпын көбейтуге күш салып жатыр. Сосын түйе жоңышқа мен арпаның өнімділігін арттыруда жақсы нәтижелерге қол жеткізді. Институттың тәжірибелік алқабында түйе жоңышқаның жаңа сорты сыналып жатыр. Сыр өңірінің ауа-райына бейім бұл тұқымға алаула деген ат берілген. Адам бойынан да биік өскен бұршақ тұқымдастың қасиеті мол. Түйе жоңышқаның көбісінде, түрлерінің көбісінде кумарин деген зат бар. Сол кумарин зат орпағаннан кейін дұрыс өнделмесе, бикумарол деген затқа пайда болады, ол улы зат. А мынада ондай зат жоқ, сосын бұны мал жақсы жейді. Ал сыр сұлуы деп аталған күріштің жаңа сорты көп ұзамай Қызылорданың брендіне айналуы ғажап емес. Ыстық әрі құрғақ ауа райына бейімделген бұл сұрыптың әр гектарынан 90 центнерге дейін өнім алуға болады. Өнімділігі элиталы тұқымдардан кем түспейді және тауарлық сапасы өте жақсы. Дәні ұзын әрі шынылығы жоғары дейді мамандар. 2020 жылға қарай біз өзіміз қазіргі Қызылорда облысында егілетін күріш көлемінің 50% дайын өзіміздің именно осы Қазақ күріш шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының тұқымдарымен жаңағы егетін болады облыс. Біз соны өзіміз уәде береміз. Енді қазіргі уақыттарда білесіздер, қазір көбінен литрге көңіл бөліп жатыр, янтарға көңіл бөліп жатыр, титанға көңіл бөліп жатыр. Олардың барлығы ресейдің сорттары. Сондықтан отандық ғалымдар топырағы сортан келетін сыр өңірінде тамшылатып суару тәсілінің ақ күрішті көбейтуге септігі мол екенін алға тартып отыр. Күріштің құрғақ жерде өсуі тіршілік нәрін үнемдеуден бөлек селекциялық зерттеулерге де қолайлы болып тұр. Әдетте институттың ғылыми қызметкерлері шіліңгір шілдеде зеден су кешіп жүріп, будандастыру жолымен жоғары сұрып алу үшін тер төгетін. Енді бұл қиындықтар да артта қалды. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы. Жамбылдық шаруалар болса, алып қант қызылшаларын өсіріп жатыр. Балтамырлардың бір түбі қазірдің өзінде 4,5 келіге дейін тартады. Ауыл шаруашылығы мамандары жиын терінге дейін кейбірінің салмағы 7 келіге дейін барады деп отыр. Бұған тамшылатып суару технологиясының оң септігі тиген. Биыл шаруалар гектарынан 1000 центнерге дейін өнім алмақ. Жергілікті диқандардың бүгінге дейін осындай жетістіктері егінжай 2017 семинар кеңесінде көрсетілді. Шараға облыстың 10 ауданынан келген 100-ге жуық шаруа мен Қазақстан, Ресей, Беларусь және Украина елдерінің ғалымдары қатысты. Жұмыстың сапасы да, жұмыстың жетістігі де көріп отырмыз. Былтыр мысалы 5600 гектар жерге қызылша салса, биыл 9000 гектар. Сонда былтырғы егінжайға келген азаматтар сол қызылшаны көріп, қанша пайда бар екен, қандай жұмыс болады екен, бір-бірінен үйреніп, биыл уже 9000 гектарға жетті. Ғалымдар да осы жерге шақырылып отыр. Олар не пайдаланады? Қандай тыңайтқыш пайдаланады? Осыны көріп, бір-бірінен қарап отыр. Қостанайда кәсіпкер әжей тұрады. Аты жөні Сәулима Ахметова. 80-ден серген кейуана көш олаң мен ауылдастарын ешкі сүтімен қамтамасыз етіп отыр. Кейіпкеріміздің өнегелі тірлігіне әріптесім Мағауия Қалиев куә болды. Анау тұрған әнекей қарны қабақты өп тұрған төмпақ деймін оны. Қалғандардың барлығында мәкә дейміз. Өзі кішкентай кезде мә деп маңырай бергесін мәкә деп кеткеніміз ғой. Сәулима әжей әр ешкінің жайын жақсы біледі. Біріне тәтті ұсынып, енді біріне өз қолымен нан беруі күндегі әдеті. Көкшіға қала сыртына бір мезгіл жайып келеді. Мен малсыз отыра алмаймын дейді Сәулима әжей. Баласы ауылдан қалаға көшірейін деген кезде де ешкілерімді бірге ала келемін деген шарт қойыпты. Бір күні таксимен келді, үйді көріп айтты, ол үй жақсы екен деді, енді қора сал деді. Сосын да қораны салып бердім. Сосын тағы да бір-екі айдан кейін келді, қораны көрді, қораң жақсы екен, енді сен ап ал сал деді. Соның бәрін көрді, ақыры айтып көшіп келді ғой. 15 шақты ешкінің күніне 3-4 сауды дегеннің өзінде 7-8 литр сүт алады. Жақын ағайындардың дастарқаны жыл 12 ай. Осы Сәулима әжейдің қолынан шыққан құрт сүзбе қаймақ майдан арылған емес. Оның сыртында көршілерімен де бөліседі. Сауар кезде біз келіп сүтін аламыз, мен шайға аламын. Таза ғой, майы, қаймағы, етін. Балаларыңыз жесін деп, немерелеріңіз жесін деп апам өзі әкеп береді. Не көріп тұрсыздар, бүгінде міне сол сүтке келгем. Сәулима әжей кейінгі буын ата кәсіптен қол үзіп қалмаса екен дейді.
тірлігі төрт түлікпен біте қайнасқан халқымыздың жылдар бойы жиған тәжірибесі табысты бизнестің бір көзі деп білет. Мастау үшін адамға ниет керек. Еңбек қорлық ынта керек. Уақытын бөлу керек. Уақытта табылады бірақ сол мастаған адамға. Кішкене ертерек тұрып келіндер кешірек жатса, бәрі де болады. Ешкімалы өсімтал тез көбейеді. Әттен қоражай жайылым тарлық етіп, әйтпесе 30-40 басқа дейін көбейтуге болар еді дейді 80-ге келген Сәулима Ахметова. Мал баққанның аузы асқа тиетіндігін, адал еңбек түпкі мақсатқа жеткізетіндігін көпті көрген кейуана ұрпақтарына ұдайы айтып отырады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай. Алматы облысындағы Орбұлақ шайқасы болған жерге ескерткіш қойылды. Рухани жаңғыру, соның ішінде туған жер және сакралды география бағдарламалары аясында ашылған тақтаның салмағы жарты тонна тартады. Онда қазақ елінің тәуелсіздігі мен еркіндігі үшін жоңғар басқыншыларымен шайқаста жеңіске жеткен айбынды қазақ сарбаздарына ұрпақтары атынан деген жазу жазылған. Бұл осыдан 4 ғасырға жуық уақыт бұрын жоңғардың 50 мың әскерін 700 қолмен тоқтатқан қазақ сарбаздарының рухына бағышталған шара. Келер жылы Орбұлақ шайқасының 375 жылдығы ел көлемінде аталып өтеді. Бұл ауыз бірліктің жеңісі. Сол жеңіске міне 375 жылдың қарсаңында мына жастар жиналып кеп мына белгіні қойып жатырмыз. Бабаларымыз риза болсын, соның рухына біз ризамыз деген сөз. Келесі жылғы үлкен тойдың алдындағы бұл бір үлкен бір шара болды. Салмағы жарты тоннадай болады. Негізінен қаражат бұған бөлінген жоқ. Өзі үнемделген қаражаттан ұйымдастырып отырмыз. Мақсаты да маңызды да өте ерекше, өзекті, себебі барлығы қазіргі ақпарат заманында ақпарат кеңістігі осындай керекті ақпаратпен толу керек. Қарағанды облысының Ақтоғай ауданына қарасты Қызыларай ауылында жастар саябағы мен балалардың ойын алаңы ашылды. Келер жылы онда бүтін бір спорт кешені мен мешіттің құрылысы басталады. Ауыл ақсақалдары әлеуметтік нысанның алғашқы кірпішін қалады. Алдағы 40-те осы Шалғай ауылда ұялы байланыс жүйесі орнайды. Бұның барлығы ауыл азаматтарының осы жерден түреп ұшқан жергілікті кәсіпкерлердің тартуы. 90 жылдығын тойлап жатқан Қызыларай ауылына әріптесім Ардақ Асылханұлы арнайы барып қайтты. 90 жылдық тарихы бар Қызыларай топырағында қазақтың талай дүлділдері дүниеге келген. Ақын, әнші Әсет Найманбаев пен қазақтан шыққан тұңғыш математик профессор Әлімхан Ермеков те осы жердің перзенттері. Бұл күні көршілес Шабанбай би ауылындағы мектепте ескерткіш ашылды. Қоладан құйылған мүсін ауыл кәсіпкерлерінің көмегімен қойылған. Это событие символичное и правильное. Бүгін қатты қобалжып тұрмын, қуанышымда шек жоқ. Менің атам ғұмырын ғылымға арнады. Оның асқақ рухы осы мектепте оқитын жас ұрпақты желеп жебеп жатады деп ойлаймын. Келешекте осы шаңырақтан білімді азаматтардың шығатынына бек сенемін. Қызыларайдың 90 жылдық торқалы тойын өткізуге ауыл болып атсалысқан. Ал қаржының негізгі бөлігін жергілікті кәсіпкерлер көтеріпті. Бұл күні ауылда жастар саябағы мен балалар алаңы ел игілігіне берілді. Сонымен қатар 42 айында Шалғайда жатқан елді мекенге ұялы байланыс жүйесі орнатылатын болды. Бұған қоса жаңа спорт кешенінің алғашқы кірпіші қаланды. Үш жүзден келесі жылы спорт комплексін бастаймыз жастарға үлкен. Соны саламыз, тағы да ауылдың азаматтары ақсақалар арқасып мешіт салыңыздар деп отыр. Мешітіміз кіші, мешіт салатын шаймыз, тағы да басқа әлеуметтік үлкен жұмыстар шаралар жасай береміз. Біздің негізі той жасаудың мәселе, той жасаудың негізі мақсаты осы ауылды көркейту. Мереке күні Қызыларайдың тарихы туралы жаңа кітаптың тұсауы кесілді. Ақсақалдар ауылдың әр жылдардағы жетістігін, оған үлес қосқан тұлғалар туралы баяндама жасап, жастарға мол мағлұмат берсе, ақындар арнау арнады. Бұл енді елбасымыздың ауылды көркейту, жаңарту жөніндегі жобасының игі істері деп ойлаймын енді. Мынау елден кеткен жан жаққа, сыртқа кеткен азаматтар ауылымыздың көркеюіне, мына 90 жылдық торқалы тойына түгел атсалысып, барлығы көмектесіп ауылды көркейтіп жатыр. Бұл күні ауыл ішіне ақшаңқан үйлер тігіліп, әйгілі Тоқырауын толқындар ансамблі ән мен жырдан шашу шашты. Сондай ұлттық спорттың бірнеше түріне жарыс өтті. 40-қа жуық сәйгүлік қатысқан аламан бәйгенің бас жүлдесін Балқаш қаласынан келген шабандоз иеленіп көлік мінді. Жалпы Қызыларайдың тарихымен қатар табиғаты да көркем. Орталық Қазақстандағы ең биік ақсораң шыңы осы ауылда. Өлкенің осынау әсем жаратылысын суреттейтін жаңа бейнебаян бұл күні жұртқа таныстырылды. Бәкір Тәжібаевтың сөзіне жазылған Ескендір Хасанғалиевтің Қызыларай жұрт жылы қабылдады. Арқаныңға
асқар тауы қазылар ай, қанбадым көлгі сүрдей қазығыңа. Ат қосқан тойыңдағы қазық туман, менің де қызу қосты қазығыма. Арда Асылханұлы, Сайлау Игілік, Аслан Демеспаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Өзге өңірлерден азге мақпар. Алматы облысында серпін жобасының жастар индустрияға атты бағдарламасы бойынша оқуға талап білдіргендерден құжат қабылдау басталды. Биыл мемлекет 3793 білім грантын бөліп отыр. Оның 1900-ы техникалық, қалғандары педагогикалық және ауыл шаруашылық мамандықтарына тиесілі. Құжаттар еліміздің солтүстік, батыс және шығыс аймақтарында орналасқан 24 оқу орнында қабылданады. 2019 жылдан бастап орман шаруашылығы мамандарының еңбек ақысы 25%-ға өседі. Сала еңбеккерлерінің жалақысын көтеру туралы арнайы құжат қабылданды. Айлығы аз болғандықтан қазір бір ғана шығыс өңірдегі облыстық мәртебеге ие табиғи қорықтарда 750 орманшының орны бос тұр. Ал бұл өлкеде 1,5 миллион гектар қылқан жапырақты орман бар. Халықты қоғамдық бақша егуге шақырайық. Қостанай облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары осылайша көкөніс тапшылығын жоймақшы. Жақын маңнан жер бөліп, жеке адамдарға көкөніс егуге мүмкіндік жасамақ. Қоғамдық бақшаға жұрттың қызығушылығын ояту үшін топырақ өңдеп, оны суару сияқты кешенді шаралармен қамтамасыз ету қарастырылмақ. Жамбыл облысының Қаратау қаласында мәрмәр ұнтағын шығаратын кәсіпорын ашылды. Жылдық қуаты 110 мың тонна. Өнім химия өнеркәсібі мен құрылыс материалдарын өндіруге пайдаланылады. Жаңа зауытта 60 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Тауар әзірге ел нарығында, кейін кедендік одаққа мүше мемлекеттерге экспортталады. Тобыл жеріндегі 310 қоқыс полигонында 4 миллион тонна тұрмыстық қалдық жиналған. Жыл сайын ол 400 мың тоннаға көбейіп келеді. Сол үйілген қоқысты сұрыптап, залалсыздандыру жұмыстары сылбыр дейді прокурорлар. Енді олар халық арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, бизнес өкілдерін тұрмыстық қалдықты өңдейтін кәсіпорын ашуға үндемек. Осы демалыс күндері Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы өз кәсіпорындарында қызмет ететін жастарға арналған слет ұйымдастырды. Оған жас мамандармен қатар компанияның құрылымдық бөлім басшылары, мұнайгаз саласындағы сарапшылар қатысты. Жалпы компания жастар слетін жыл сайын өткізеді. Жас мамандардың мемлекет және қоғам қайраткерлерімен, сарапшылармен кездесулері дәстүрге айналған. Индира Жылқайдарова әрі қарай. Жас келсе, іске демекші жаңа заман талабына орай тың технология, соны инновацияларды енгізу жастардың қолында. Мұны жетесінген Қазмұнайгаз компаниясының басшылығы жастарды ынталандыру шараларын көп өткізеді. Төртінші слетқа компанияның 200-ге жуық жас қызметкері қатысты. Болашақ мұнай панельдік сессиясы форумында сарапшылар қуат көзімен қамтудағы қаралтының рөлі жайлы әңгімелесе, компанияның бизнес бағыттағы басшылары Қазмұнайгаздың трансформация бағдарламасы, стратегия, жастар саясатының беталысы туралы баяндады. Жастардың бір болуы, әр қалада бір-бірімізге дос тауы, бауыр тауы, осындай жұмыстарды бірігіп жасау мақсатында жастардың бірігуі болашақта үлкен үлесін тигізеді деп ойлаймын. Жаңа бастау көзін ашып бұлақтың жайлы сөздер емі болсын құлақтың. Жас маманның жарық етсін жұлдызын деп тілейді маңғыстаулық ұл қызым. Жалпы Қазмұнайгаз компаниясының 17 мың қызметкері, яғни әр жетінші маманы жастар. Жас қызметкерлер брейн рингке қатысты. Ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов және мұнайгаз саласы мамандарының республикалық кәсіподағының басшысы Сұлтан Қалиевпен де кездесті. Біз жыл сайын өткізетін іс-шараға облыс әкімдері де қатысады. Пікірсайыс клубы бар. Жаңашылдар байқауын да өткіземіз. Жобалардың арқасында компания қосымша табыс табады. Белсенді жастардың бойында корпоративтік рух болуы тиіс. Слет барысында тимбилдинг ұйымдастырылды. Жастардың білімін сынға салатын түрлі байқаулар мен волейбол, арқан тартыс, квест ойындар секілді спорттық шаралар өтті. Индира Жылқайдарова, Азамат Сәметов, қорытынды жаңалықтар. Елордада 13-ші халықаралық Еуразия кинофестивалі өтіп жатыр. Айтулы шараға қатысу үшін әлемге әйгілі актерлер Николас Кейдж, Эдриан Броуди және Ресей, Үндістан, Грузия, Қытай мен Еуропаның танымал актерлері, режиссерлер келді. Оскар сыйлығының иегері Эдриан Броуди күн тәртібінің тығыздығына қарамастан арнамызға эксклюзивті сұхбат берген еді. Үзіндісін назарларыңызға ұсынамыз.
Кеше оқиғыға толы күн болды. Мәдениет және спорт министрінің шақыртуымен Астана операда Густав Майлердің 8-ші симфониясының тұсаукесерін тамашаладым. Қойылым айрықша әсер етті. Менің соңғы сапарымнан кейін осындай әдемі сахна бой көтерген киіз үйде ұлттық тағамдардан дәм таттым. Шындығын айтайын, киіз үйге бұрыннан қызығамын. Мен осында Еуразия кинофестиваліне келгеніме қуаныштымын. Кездескен адамдардың кең пейілділігі ерекше қуантты. Менің шығармашылығыммен таныс адамдардың көп менің жұмыстарымды бағалайтыны таңдандырды. Бұл фестиваль әр елден келген кинематографтармен кездесуге тамаша мүмкіндік береді. Осымен 13-ші рет шымылдығы түрілген кинофестиваль аясында 300-ге жуық туындының көрсетілімі ұсынылады. Байқаудың негізгі бағдарламасына 101 фильм енген. 14 фильмнің әлемдік премьерасы, 11 туындының азиялық тұсаукесері өтеді. Еліміздің атынан байқауға Сәбит Құрманбектің «Оралман» фильмі ұсынылған. Қазылар алқасына Кан кинофестивалінің лауреаты Сүлейман Сиссе жетекшілік етеді. Мәдени шара шілденің 28-іне дейін жалғасады. Елордада әлемге танымал опера әншісі әрі дирижер Пласидо Домингоның «Опералия» байқауы басталды. Астана опера театрында әлемнің 17 елінің 40 үміткері бақ сынайды. Тізімде Қазақстандық 4 өнерпаз бар. Байқауға 18 бен 32 жас аралығындағы кез келген дауыс иесі қатысуға құқылы. Ширек және жартылай финалдан сүрінбей өткен 10 үміткер 29-шы шілдеде маэстро Домингоның өз жетекшілік ететін Астана симфониялық оркестрінің сүйемелдеуімен өнер көрсетеді. Жүлде қоры 180 мың доллар. Бас жүлдеден бөлек Вагнер және Штраустың операларын үздік орындағандар марапатталады. Биыл «Опералия» байқауына 25 жыл. Халықаралық сынды «Экспо 2017» бағдарламасы аясында ұйымдастыруды жөн санадық. Бұл байқаудың жеңімпаздары бірден әлемге танылып, үлкен өнерге жолдамалады. Биылда тасадағы таланттар іріктеледі деген сенімдемін. Әрі осы байқау арқылы жастардың классикалық музыкаға деген сүйіспеншілігін арттыруды көздейміз. Суы шипа, құмы дауа Алакөлдің туристік әлеуеті артты. Бұл кездейсоқтық емес. Жергілікті билік биылғы жазғы маусым алдында демалыс орнының инфрақұрылымын реттеген. Сапаржай жаңартылып, жағажай абаттандырылып еді. Көркіне көрік қосқан су жағасында биыл екінші рет Алакөл алаулары атты фестиваль ұйымдастырылды. Туристер мен демалушылар назарына фаер-шоу мен түрлі спорттық һәм концерттік бағдарламалар ұсынылды. Алакөлдің жағажайы биыл күрделі жөндеу жұмыстарынан өтіп, туристерді көптеп қабылдап жатыр. Биылғы жазғы маусым Алакөл алаулары фестивалімен ашылды. Бұнда демалушыларға арналып, түрлі байқаулар мен спорттық шаралар ұйымдастырылды. Биылғы жылы осы Алакөл жағалауын абаттандыру мақсатында облыстық бюджеттен облыс әкімінің тапсырмасымен 500 миллион ақша бөлінген. Осы тапсырманың аясында Алакөл жағалауындағы жолдар жөнделіп, арбат, саябақ және де орталық алаңдар абаттандыру жұмыстарын өткізген. Көл жағасындағы жұрт назарына ауқымды концерттік бағдарлама ұсынылды. Айта кетері, демалушылар арасында қытайлық туристік фирмалардың жетекшілері де болды. Аспанасты елінен келген қонақтар Айдың көлдің көркіне тамсанып, жаңа жағажайға жоғары баға берді. Алакөл Қазақстанның ең көрікті жерлерінің бірі. Біздің туристер осы шипалы суға келіп, ем алып демалуға ниетті. Бүгінде Қытайдан демалушы 3 топ алып келдік. Биыл мұнда біздің елден тағы 78 турист келуді жоспарлап отыр. Алаулар фестивалі соңы атау айтып тұрғандай мерекелік оршашуға ұласты. Әсіресе отта ауыздықтаған әртістердің өнері көрермен көңілінен шықты. Туристерді қызықтырған Алакөл жағасындағы мереке жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіледі. Жұрағат Баман, Руслан Шақабаев, Медет Өмірханов, Анатолий Тернов, қорытынды жаңалықтар, Шығыс Қазақстан облысы. Алдағы күндері еліміздің кейбір аймақтарында аптап ыстық болады. Синоптиктер бірнеше облыс бойынша ескерту жариялады. Болжамдарына сүйенсек, ертеңнен бастап күн күрт жылып, Күнгей мен Қызылордада 45 градусқа дейін суық ықтимал. Қарағанды, Жамбыл және Алматы облыстарында 40-43, теріскейде 38 градус ыстық болады деген болжам бар. Бұл күндері ешбір өңірде жаңбыр жаумайды дейді мамандар. Бүгінгі айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.